Сәлеметсіздер ме, құрметті оқырмандар. Бүгін Невский ауылдық кітапханасы сіздердің назарларыңызға алтын жапырақтың вальсі тақырыбында онлайн іс-шара ұсынады. Күзді халықтар мырза күз, алтын күз, жылауық күз, қоңыр күз, қара күз, боқырау деп айтады. Көптеген ақындар осы күзге арнап өлеңдер жазады. Бүгін сіздердің назарларыңызға Невский орта мектебінің оқушылары күзге арналған өлеңдерді оқиды. Здравствуйте, дорогие читатели! Сегодня Невская сельская библиотека представляет вам онлайн-мероприятие «Закружилась листва золотая». Посвящена она осени, паре, о которой говорят унылая, тоскливая, дождливая. А еще говорят осень золотая, осень прекрасная, осень дивная. Многие поэты воспевали осень. И сегодня ученики Невской средней школы прочтут вам стихи об осени. Жұбан Молдағалиев. Күндері бар қызылы әбден сөнбеген, гүлдері бар қызылы әлі сенбеген, күзде мен елу жасым сияқты жазар өтіп құс келер деп сенбеген. Қызылы да қызыл жазда сарқына, тоңазытқан таңы шықта салқыны, күзде мен елу жасым сияқты ертең емес кеше болған сол күні. Жал төнейді нажақ айлар жырақта, шөмелер өртемейді бірақта, күзде мен елу жасым сияқты дірілдейді қарап айна бұлаққа. Бірде жарқын, бірде бұлтар құрыштар, бірде жамыр, бірде қары тыныстар. Мағжан Жұмабаев зар. Күз жетіп жердің жүзі солғын тартса, алтын күн нұры кеміп салқын тартса, жер жүзі өлім күтіп тұрса жылап, 80-де селкілдеген байғұс қартша. Қатты қыс кірейінде бесік ашса, қызыл күл қорыққаннан түсі қашса, әл кетіп бұғақтаған ботақтарда жапырақ ал өлдік деп сыбырласа. Қайғырман сірә осы қыс жетті екен деп, есіл жас бір күндей бұл бітті екен деп, артына қатты суы қайға тастап, жолымен барса келмес кетті екен деп. Қыс егер мезгілмен жазда болар, қар еріп ойпан жерлер сазда болар, теңіздей толқындаған шалқар көлде түрлі құс үйрек аққу қазда болар. Алтын күн, алтын сәуле жерге шашар, жан кіріп жан жануар қыбырласар. Күркіреп қара бұлт аспан көкте, жасаған кен рахметтің кілтін ашар. Бұл күндерді алаңдатып, әр қадамын санатып, дыбыс шықса жуық мұңнан өзіне жалт қаратып, бұл күндерді жанарынан нәзік сәуле таратып, ақ арманды, ақ үмітті бауырынан жаратып, бұл күндерді басқа күнмен өзгермей, еске оралса қандай ыстық өтіп кеткен кездер кей. Бұл күндерді күмән салып көңілге, жаным тынбас сағынышым өзіңді бір көз көрмей. Нивы сжаты, рощи голые, от воды туман и сырость. Колесом за синие горы солнце тихо скатилось. Дремлет зарытая дорога. Я сегодня примечталась, что совсем немного ждать зимы седой осталось. Стихи про осень. Александр Сергеевич Пушкин. Унылая пора, очей очарование, приятна мне твоя пришельная краса. Люблю я пышные природы увядания, багрец в золото одетые лица. В их сенях ветры, шум и свежее дыхание, и мглою волностью покрыты небеса, и редкий солнце луч, и первые морозы, и отдаленный седою зимой угрозы. Закружила листва золотая в розоватой воде на пруду, словно бабочек легкая стая с замиранием летит на звезду. Я сегодня влюблен в этот вечер, близок к сердцу желтеющий дол. Отрок ветер по самые плечи заголил, на березе подул. И в душе, и в долине прохлада, синий сумрак, как стадо овец. За калиткою смолкнувшего сада прозвенит и замрет бубенец.
Я еще никогда бережливо так не слушала разумную плоть. Хорошо бы, как ветками ива, опрокинуться в розовость вод. Хорошо бы, на сток улыбаясь, мордой месяца все наживать. Где ты? Где моя тихая радость, все любя, ничего не желать?